ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз. Балалар, сендер өткен сабақтарда қазақтар мен жоңғарлар арасындағы қарым-қатынастар туралы білдіңдер. Өткен тарихқа үңілсек, қазақтардың ешқашан басқа елге өздігінен соқтығысып, соғыс ашпағанын көреміз. Бұл мақтануға тұрарлық жағдай. Себебі біз бейбітшілікті қолдайтын елдің ұрпағымыз. Кең байтақ даламызға көз алартқан өзге елдерге қарсы тұрар ерлеріміздің бар екенін мақтанышпен айта аламыз. Біз қазақ деген елміз. Біз қазақ деген мал баққан елміз. Бірақ ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан елміз. Ешбір дұшпан басынбаған елміз. Басымыздан сөз асырмаған елміз. Дәм тұзын ақтай білген елміз. Асқақтаған хан болса, хан ордасын таптай білген елміз. Атадан ұл туса, құл болам деп тумайды. Анадан қыз туса, күң болам деп тумайды. Ол мен қызды қаматып отыра алмайтын елміз. Қаздаусты Қазбек бидің жоңғар қоңтайшысына саңқылдап тұрып айтқан осы сөзі қазақ халқының болмысын айнытпай бейнелейді. Қазбектің бұл сөзіне риза болған қоңтайшы оған Қаздаусты Қазбек деген ат береді. Ендеше бүгінгі сабақ найзаның ұшымен, білектің күшімен ел басына күн туғанда елін қорғаған хандар мен сұлтандар, батырлар мен билер жайлы болмақ. Бұланты мен аңырақай шайқастарына қатысқан тарихи тұлғалар туралы не білесіңдер? Әбілқайыр хан. Әбілқайырдың Ресеймен тығыз қарым-қатынас құруға ұмтылғанының басты себебі өзін үш орданың ханы етіп мойындату болды. Аңырақай шайқасынан кейін Болат хан өледі, ал оның орнына үлкен хан сайлау керек болды. Әбілқайыр барлық қазақ күштерін басқарғанымен билеуші әулеттің төменгі аталарынан шыққан бірде-бір билеушісі 300-дің ханы болып сайланбаған. Тек кіші жүздің аз бөлігіне ғана билік жүргізген. Әбілқайыр хан осыған қатты күйінеді. Мұхамеджан Тынышбаев. Бұланты және Аңырақай шайқасындағы батырлар. Қазақ халқы қашанда қиындыққа мойымаған. Осындай қиын қыстау заманда қазақтың беткүстар азаматтары қолдарына қару алып, елін жауларынан қорғап күресе білді. Жоңғарлармен болған шайқастарда қазақтардың елім деген ерен, ержүрек батырлары алға шықты. Қарагерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапырашты Наурызбай, Бөкенбай, Жәнібек, Малайсары, Есет, Баян, Райымбек, тағы басқа көптеген қазақ батырларының есімі халық жүрегінің түбінен орын алды. Қабанбай батырдың шын есімі Ерасыл. Ерекше тұлғасына қарап оны жеңгелері Нар бала деп те атаған. Ерасыл 13 жасында ерлігімен көзге түскен. Ол қырғыздармен, өзбектермен, жоңғарлармен болған барлық шайқастарға дерлік қатысқан. Ірі-ірі ұрыстарда қазақ қолын басқарған бас сардарлық міндетін атқарған. Ол ғұмырында 100-ден астам шайқасқа қатысып, ондаған жекпе-жекте қарсыластарын шақ келтірмеген. 1750 жылдары қазақ жерін қалмақтардан босату үшін болған бір ірі шайқаста асқан ерлік көрсетіп, Абылай ханның жарлығымен Дарабоз батыр атанған. Наурызбай 20 жасынан бастап жоңғарлармен болған шайқастарға қатысады. Оның есімі әсіресе қалмақ батырлармен болған жекпе-жектен кейін қазақ даласына аңыз болып тарады. Наурызбай ең алғаш жоңғарлармен айқасқа өзінің атасы Төлеміс сыйға берген алатқа мініп шыққан екен. 1742 жылы қазақ даласы арқылы Жоңғарияға барған орыс елшісі Карл Миллер Балқаш өзенінің маңынан Наурызбай батырдың ауылын кездестіреді. Батыр сол кезде қалмақ қолында қалған ұлы жүз жерін босату үшін әскер жинап жатқан. Бөгенбай, Қабанбай, Наурызбай сияқты батырлар бастаған қазақ жасақтары Алтай, Тарбағатай тауларын, Жетісу жерлерін 1750 жылдары жаудан босатты. Баян батырды Абылай ханның өзі алғырлығы мен тапқырлығы үшін ерекше құрметтеген.
Қазақ-жоңғар соғыстары кезінде көрсеткен ерліктері үшін халық оны Батыр Баян деп атап кеткен. Ол ағасы Сарымен бірге қалмақтармен болған шайқаста қаза тапқан. Батыр Баянның ерлігі Қазақтың ұлы ақыны Мағжан Жұмабаевтың Батыр Баян дастанында жақсы бейнеленген. 18-ші ғасырдағы тарихи деректерде кіші жүз батырларының ішінен Бөкенбай батыр мен Есет батырдың аттарын жиі кездестіреміз. Бөкенбай батыр 1742 жылғы қазіргі Маңғыстау жерін түркімендерден босату үшін болған соғыстардың бірінде қаза табады. Қазақ халқында жоғары лауазымның бірі тархандық атақ болған. Ол еңбегі сіңген әскер басы, елші азаматтарға берілген. 18-ші ғасырда Ресей үкіметі тарапынан тархандықты алған Жәнібек батыр мен Есет батырлардың аты белгілі.